Бізде бүгін сенбі күні бізде балалар үйде болады. Бірге үй жинаймыз. Бірге тәтті тамақтар дайындаймыз. Айбиба, не істеп жатсың сен? Су қойып жатырмын ағашқа. Гүлдерді суарып жатыр. Бұл Айбибаның өзінің сүйікті ісі. Сенбі күні үй жинағанда тәтесі ана жерде терезелерді жинап жатыр. Айбиба осылай осы гүлдерді суарады. Осы гүлдердің жапырақтарын сүртеді өзі. Бұл қандай табиғатқа жатады, Айбиба? Ол тірі табиғатқа жатады. Тірі табиғатқа? Иә. Өткен айда балабақшада табиғат туралы не өткен ғой, сабақ. Сонда осы табиғат өлі, тірі деп екіге бөлінеді деп Бақытгүл апай, Сұлушаш апайлар үйреткен ғой. Рахмет айтамыз ол кісілерге, үнемі балаларға сол қандай да тақырып болсын саналарына жеткізіп тұрып айтады. Соны қазір үйге келгелі осы бала сол табиғаттың қайсымыз тірі, қайсымыз өлі бәрін айтып отырады, иә. Енді жапырақтарын сүртіп ал, әдемілеп, иә, ана. Сүрте ғой, жапырақтарын сүртіп алады қазір. Әдемілеп гүлдің. Өзі осы гүлдерді жақсы көреді, тірі табиғат, су құямын деп. Сол сенбі жексенбі күндері балалармен өткіземіз. Әр кездерде енді қонаққа баратын, шаруалармен сыртқа шығатын уақыттарымыз болып қалады. Ол кездерде тәтесі ағасы үшеулеп өздеріне ұнаған тамақтарын жасап, өздері болады. Бұл күндері біз бірге өткіземіз үнемі балалармен. Қазір енді мен дәмді тамақ дайындауға кірісем. Айбиба бізге жуасын, картошкасын алып береді. Мен тамақ жасаймын ба? Тәтесі сосын оларды жуып, дайындап береді. Мен соны ары қарай жасаймын. Мен тамақ істей берейін, иә, Айбиба? Сендер өздерің шаруаларыңды істей беріңдер. Пока.